Облыстық мәслихат депутаттары айтып келмейтін апаттан зардап шеккен адамдарға көмектесуде. Бүгін олар гуманитарлық техникалық колледж жатақханасына қоныстанған жандарға керек заттар таратты. Балалар да назарсыз қалмады. Жеткіншектерге әкелген тосын сыйлар баршылық. Мне подарили красивую, очень хорошую машинку. Я буду с ней обращаться хорошо. Спасибо. Это пистолет мне подарили. Тұрғындардың сөзінше, бұл жерде барлық жағдай жасалған. Үш мезгіл тамақ беріледі. Асты күн сайын санитариялық-эпидемиологиялық қызмет мамандары тексереді. Осы күнге дейін зардап шегушілерді қаламыздың жанашыр азаматтары қажетті заттардың барлығымен қамтамасыз еткен. Я всем советую людям, кто пострадал, терпение. Бар қиыншылыққа төзуге болады. Менің үйім толығымен суға кетті, бірақ өмір бұнымен тоқтап қалмайды ғой. Барлық зардап шеккен жандарды төзімді болуға шақырамын. Барлығы жақсы болады. Халық қалаулысы Галина Семенованың сөзінше, еріктілер қоғамды қорға жиналған бар затта қиыншылық көрген әр жанға таратып беруде. Оның ішінде ұсақ-түйектен ірі заттарға дейін бар. На данный момент все 39 человек проживающих будут обеспечены. Бүгін барлық 39 тұрғынды төсек орынмен қамтамасыз етеміз. Осы уақытқа дейін сіздер сияқты адамдар орналасқан орындарды аралап шықтым. Қиын қыстау шақта тұрғындарға қолдан келгенше жәрдем беруге тырысамыз. Гуманитарлық техникалық колледж жатақханасында негізінен Ойқала мен Хромзауыт кенттерінің тұрғындары тұрып жатыр. Осындағы 40-қа жуық адамның бесеуі бала. Расыл Ахмет, Александр Янсен, МТРК.